Армысыздар, назарларыңызда жаңалықтарымыздың қысқа нұсқа топтама, студияда Ануар Карбозов. Қазақстанда тағы 20 су қоймасы салынуы мүмкін. Бұл еліміздің су қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Сондай-ақ 14 мың шақырым суару арналары мен гидротехникалық құрылыстарды жаңғырту жоспарлануда. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында су ресурстары және ирригация министрі баяндады. Нұржан Нұржігітовтің айтуынша, жоспарланған тәсілдерді жүзеге асыру 2030 жылға қарай суармалы жер көлемін 2,5 миллион гектарға жеткізуге мүмкіндік береді. Айтпақшы, фермерлердің тамшылатып және жаңбырлатып суару техникасын сатып алуға жұмсайтын шығындарының 80%-ын мемлекет өз есебіне алмақ. Бұл да жұртты суды үнемдейтін технологияларды қолдануға ынталандыру үшін жасалады. Қарағанды облысындағы Ботақара кентінде 2 қабатты үйде жарылыс болып, 2 адам қаза тапты. Тағы 5-еуі зардап шеккен, оның 3-еуі бала. 25 адамға жедел психологиялық көмек көрсетілді. Төтенше Жағдайлар департаментінің мәліметінше, мұндағы 12 пәтерде барлығы 46 адам тұрады. Жарылыс кезінде оның 35 үйде болған. Оқиға орнында жедел штаб құрылды. Тұрғындарды құтқару жұмыстарына 139 адам мен 32 техника жұмылдырылған. Жұмыстар жалғасуда. Үйінде астында қазіргі кезде болжам бойынша 2 адамның денесі жатыр. Сол адамдарды шығару бойынша жұмыстар жалғасуда. Басқа адамдар бүкіл пәтерлер тексеріліп қаралған, басқа адамдар жоқ. Жұмысты басқару бойынша орында штаб құрылған. Шымкентте жемқорлардан қайтарып алынған қаржыға мектеп салынады. Білім ұясы 300 орынға арналған. Ғимарат апатты нысанның орнына бой көтереді. Құрылысқа 2 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалады. Апатты деп танылған 400 орындық қазіргі 2 ғимарат бұзылса, онда оқушылардың 3 ауысымға көшу қаупі бар. Сондықтан бірінші кезекте мектеп салу туралы шешім қабылданған. Жаңа мектеп құрылады дегенді естіп, өз басым қатты қуанып жатырмын. Себебі бізде жаңа мектеп есебінде спорт залдар, кабинеттер, неше түрлі мәжіліс залдары мен көптеген жаңа жүйелер, технологиялар қойылайын деп жатыр екен. Оны естіп, мен өзім қатты қуанып жатырмын. Себебі осындай керемет жаңа құрылатын мектепте керемет түлек болып, осы мектепті бітіргім келеді. Бизнес ашып, кәсіппен айналысқысы келетін астаналық жастарға да 2,5% несие беріледі. Шағын кредитті 21 мен 35 жас аралығындағы азаматтарға кез келген мақсат үшін 5 жылға дейін, ал мал шаруашылығына 7 жылға дейінгі мерзімге алуға болады. Жоба 2029 жылға дейін 5800 адамды қамтуы қажет. Әрбір қатысушының бизнес жоспарын қарайды. Егер бизнес жоспар сол өңірге қажетті, актуальды болатын болса, олар сол бизнес жобаны мақұлдайды. Одан кейін аграрлық несие корпорациясы және бизнес жобаның иесіне кредит береді. Арқада аяз, ал күнгейде 40 қабат егу жұмыстары басталды. Келес ауданында шаруалар көкөністің ерте өнім беретін түрлерін отырғызып жатыр. Мұндағы диқандар жыл 12 ай еңбек етіп, ашық алқаптан 2-3 өнім алуды жолға қойған. Екі айда пісетін 40 қабат өніміне еуропалықтар мен ресейліктер тарапынан сұраныс өте жоғары. Ал суыққа төзімді бақша дақылын егуге жергілікті тұрғындар да жұмылдырылған. Біз мұны 5 гектар жерімізге 40 қабат көшетін осы таңда егіп жатырмыз. 50 шақты адам салдық. Осы ауылдың тұрғындары бәрі 6000 теңгеден күніне алады бұлар. Ерте көктем осыны егеміз. Кейін күзде қызылшамен және капуста егеміз. Бір жылда 2 өнім аламыз ғой. Әзірге айтарымыз осы, арнамыз қосулы болсын.